Temir жол аумағында 5 күнде 62 құқық бұзушылық тіркелді. Желілік полиция бөлімінің қызметкерлері заңға қайшы әрекеттерді көліктегі қауіпсіздік акциясы барысында анықтады. 15 және 19 мамыр аралығында 8 рейдтік іс-шара өткізіп, алыстан келе жатқан пойыздардың алдын кесіп өткен 20 адамды ұстады. Сондай-ақ темір жол аумағында жүрген 5 жас өспірімнің ата-анасымен түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жүзде 40 шыбап, яғни қоғамдық орындарда алкогольдік ішімдіктерді ішу немесе масаң күйде болу жөнінде. Сонымен қатар 434 шыбап ұсақ бұзақылық. Сонымен қатар 434 прим 2 деген, яғни қоғамдық орындарды ластау жөнінде. Және 559 шыбап, яғни темір жолды белгіленбеген жерден кесіп өту бойынша әкімшілік әртүрлі құқық бұзушылықтар анықталды. Сонымен қатар айта кететін, темір жолға жақын орналасқан, яғни қызмет көрсету аумағындағы оқу орындарында дәрістер оқылды, яғни темір жол аса қауіпті аймақ тақырыбында. Және елді мекендерде халықтар арасында жиын өткізіп, темір жол аса қауіпті аймақ екендігі жөнінде түсіндірме жұмыстар жүргізілді.